Бүгін Қазақстанда алғаш рет 7 бірдей мұнай-газ учаскесі аукционға қойылып, 61 млрд теңгеге келісім бонусы түсті. Онлайн форматта жүргізілген бәс-сауданың ұзақтығы 9 сағатқа созылды. Ашық аукционды кез-келген азамат бақылай алғанымен, сатып алу процесіне тек 1 қыркүйекке дейін мемлекеттік мүлік тізімі реестріне тіркелген инвесторлар ғана қатыстырылған. Бұған дейін энергетика министрлігі электронды саудаға 10 учаске қойуды жоспарлаған. Бірақ саудаға 7-ау ғана шығарылды. Олар Атырау, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облысында орналасқан Сағыз, Қарабау, Балқұдық, Қошалақ, Забуруние, Бегайдар және Сарайшық. Енді учаскені ұтып алғандар кен орнында барлаумен қатар игеру жұмыстарын да жүргізуге толық құқылы. Қазақстанның интерактивтік картасында жалпы 82 ұсақ мұнай-газ учаскесі тіркелген.